есепте таразы берілген. Таразы 8400 грамм, барлық салмақ екі жаққа тең бөлінген. Сондықтан мына екі жақ 4200 граммнан болады. 84-нің жартысы. 4200 былай тең бөлінген. Мына екеуі 2100 граммнан болады. Яғни мына біздің нанымыз, батонымыз 2100 грамм. А болғанқысында, А бағанда. Мына жерде 2100 екеуінет 1050 деп, біздің ананас 1050 грамм. Әне қараңыз, мынада 4200 тең 2100 деп бөлінеді. Бізге сыр мен апельсин керек. Апельсиннің қасында ананас тұр. Ананастың біз 1050 екенін білеміз. Ал мына сол жақтың барлығы 2100, демек апельсин да 1050. Апельсин да бізде 1050, 2100 жартысы өткені. Мына 2100 тең бөлінеді, 1050 болып, сондықтан мынау ірімшік, сыр бізде 1050. Екеуін қоссақ 2100 грамм. Сол кезде екі жағы тең, жауап С болады. 35 есепте қысқарту. Мына жерде бөлініп тұрғанда, бөлуден кейінгі сандар орын ауыстырады. Яғни алымда тұрса бөлімге түседі, бөлімде тұрса алымға көтеріледі. Осы өрнекті көшіріп жазатын болсақ, былай болады. 8,1 көбейтілген 0,2. Мынау бөлу төмен түсіп кетеді. Астындағы бөлу жоғары көтеріледі. Мынау бөлу 0,8, осы үстіге 0,8 көбейтіліп келеді. Сосын бөлу 0,36 болмайды. Мынау көбейту 0,115 көтеріледі үстіге. Өйткені алдында бөлу тұрса, бөлшек орын ауыстырады. Астында 0,1 тұр, ең бірінші. Мынау кетті, оның орнына мынау келеді, 0,109. Көбейту 0,6 тұра береді, алдында көбейту болса орын ауыстырмайды ол. Және мына үстідегі алымдағы 0,116 төмен бөліміне түседі. Енді үтірдің орны жылжыту деген түсінік бар. Яғни жоғарыда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 орын жылжыту керек. Бүтін сандар шығу үшін 81, 2, 8, 15 деген. Мынанда 7 орын жылжыту керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-ші орын мұнараға 10 қылам. Енді қысқарту орындау керек. Яғни мына 9 бен 81 кетеді, 9 қалады. Мына 9 бен 36 кетеді, 4 қалады. 4 бен 8 кетсін, мұнарда 2 қалады. 15 бен 15-ке қысқартсақ 2, мына 2-лерін алып тастаймыз, мұнарда 3 қалады. Мына 3 мына 2-ге көбейтілсе 6, төмендегі 6 мен кетеді. Мына жерде ештеңе қалған жоқ, сол жақта 1. Оң жақта дәл солай 4,9 көбейту 0,8 бөлу болмайды. Төмендегі бөлу 10 көбейту 10 деп жоғарыға келеді. Көбейтуге 0,1. Осының барлығын бөлеміз. 5,6 көбейтілген 0,2 көбейтілген алымдағы 6,4 бөліміне көбейту 6,4 түседі. Көбейтілген 3,2. Үтірлерін жылжытайық. Жоғарыда алымда 1, 2, 3 орын. Нарда 1, 2, 3, 4 орын. Нарға тағы бір орын жылжыту керек, 0 тіркейміз. Енді қараңыздар. 49 бен 56-ны 7-ге қысқартсақ, мында 7 қалады, мында 8 қалады, 8 бен 8 кетеді. Қысқаратын не бар? 2 мен 10 қысқарады, 5 қалады. 32 мен мысалы 10 қысқарсын, мында 5, мында 16. Енді бөлімінде 64 және 16 қалды. Алымда 7 және 5-ті 5-ке 25, 25 және 7. Алымдағы сандар бөлімдегі сандардан кіші. Нарда ешкімнен көбейт бөліп қажет емес. Кіші санды үлкен санға бөлсек 0 бүтін деп басталады. Ал 0 бүтін деп басталады сан 1 бүтіннен әрине кіші, кем. Сондықтан жауап А болады 35 есепте.